Сәлем достар, сіздерді EasyKZ арнасынан көргеніме қуаныштымын. Бүгін сіздерге трейдерлердің ең көп қолданылатын сөздері long және short туралы айтатын боламын. Акция бағасының төмендеуінен қалай пайда табуға болатынын, немесе акция бағасының өсуінен қалай пайда табуға болатынын білгілеріңіз келсе, видеоны соңына дейін көріңіздер. Егер байқасаңыздар, көптеген трейдерлер акцияны алғанда және сатқанда саттым, сатып алдым емес, long, short сөздерін қолданады. Жалпы, short ағылшынның қысқа деген сөзі, ал long ұзақ деген мағынаны береді. Қарапайым тілмен айтсақ, бұл сөздер инвестордың акция бағасының өсетініне немесе төмендейтіндігіне сенген кезде қолданылатын терминология. Long саудалануды инвестор акция бағасының өсімінен пайда тауып алғысы келген кезде қолданады. Ал short немесе қысқа саудаласу кезінде инвестор акция бағасының төмендеуінен пайда тауып алуға тырысады. Long саудаласуды жүзеге асыратындарды қор нарығында бұқалар немесе ағылшынша bulls деп атайды. Олар бағаның өсуіне ықпалдарын тигізеді. Ал short саудаласуды жүзеге асыратындарды аюлар немесе bears деп атайды. Олар нарықта акция бағасының құлдырауына атсалысады. Егер сіздің қор нарығынан хабарыңыз болса, сіз бұл терминологияны әлдеқашан естігенсіз деп ойлаймын. Видеоны ары қарай жалғастырмас бұрын, каналға тіркелмесеңіздер тіркеліп, видеоға лайк басып кетулеріңізді сұраймын. Сіздердің қолдауларыңыз мен үшін өте маңызды. Long саудаласуды қарапайым тілмен айтсақ, ол дегеніміз жай ғана акцияны сатып алу болып табылады. Ол тек қана сізде акцияны сатып алуға болатын ақшаның болуын және брокерге төлейтін комиссияның жеткілікті болуын талап етеді. Мысалы, Арман деген инвесторды алайық. Бұл Арманның брокерлік шоты делік. Оның 12 000 теңгесі бар. Ол long саудаласуды жүзеге асырғысы келіп жатыр. Арман Кейсел компаниясының 10 акциясын 1200 теңгеге long бұйрығымен сатып алды. Енді Арманның салымы қалай өзгеретіндігін қарастырайық. Арман Кейсел компаниясының акциясының бағасы өседі деп ойлап, сол өсімнен пайда көруге ниеттенуде. Оның пайдасы шексіз болуы мүмкін. Алайда, нарықта күтпеген жағдайлар болып, акцияның бағасы төмендеген жағдайда Арман шығынға ұшырайды. Негізі, Кейсел компаниясының акциясының бағасы 0-ден артық төмендей алмайтын болғандықтан, Арманның потенциалды шығыны тек 100% болуы мүмкін. Яғни, салған 12 000 теңгесін толықтай жоғалтып алуы мүмкін. Ал пайда жаңа айтып кеткендей шексіз болуы мүмкін. Себебі акция бағасының өсіміне ешқандай шектеу жоқ. Бастысы, компания жақсы қаржылық көрсеткіштер көрсетсе болды. Мысалы, біздің жағдайда акция бағасы 2000 теңгеге дейін өсіп тұр. Бұл өсім бұдан да жоғары бола алады. Тиісінше, Арманның табысы 100% емес, 200 немесе 300 немесе одан да көп болуы мүмкін. Енді short саудаласуды қарастырайық. Ол сонымен қатар қысқа уақыт аралығында сату деп те аталады. Бұл жағдайда трейдер акция бағасы төмендейді деп үміттеніп, сол арқылы пайда табуға ниеттенеді. Short саудаласуды түсіну біраз қиындау болуы мүмкін. Short саудаласудың талаптары long саудаласудың талаптарына ұқсас, бірақ бір айырмашылығы бар. Long саудаласудағыдай сізге акцияны сатып алуға ақша және брокерге беретін комиссияға ақша керек. Одан бөлек, short саудаласу кезінде трейдерге маржа керек. Short саудаласудың қалай жүзеге асыратындығына көз жүгіртейік. Бірінші қадам. Трейдер техникалық тұрғыда брокерден акцияларды қарызға ала тұрады. Екінші қадамда трейдер сол қарызға алған акцияны тез арада сатады. Және үшінші қадамда сол сатқан акцияларды брокерлерге алған акциясын қайтарып беру ниетімен сатқан бағадан төменірек бағаға басқа біреуден қайта сатып алуға тырысады. Төртінші қадамда жаңа арзанырақ бағаға сатып алған акциясын брокерге қайтарып береді. Ақыр соңында екі баға айырмасынан пайда көреді. Алайда, ол трейдер қате қадам жасағанда шығынға айналып кетуі де мүмкін.
Бұл өте қиын көрінгенмен, бұндай бұйрық өте қысқа уақыт аралығында жүзеге асады. Әдетте максимум 1 күн. Алайда ескерте кететін жайт, ол шорт саудаласудың тәуекелі өте жоғары екендігінде және тәжірибесі аз трейдерге немесе инвесторларға жүзеге асыруға кеңес берілмейді. Шорт саудаласу кезінде сіз акция бағасы төмендеген кезде ақша табасыз, ал акция бағасы жоғарыласа, сіз ақшаңызды жоғалтасыз. Осыған орай, сіздің потенциалды табысыңыз тек 100% бола алады. Яғни, акция бағасы жаңа айтқандай 0-ден төмен бола алмайды, ал потенциалды шығын шексіз. Себебі акция бағасы шексіз жоғарылай беруі мүмкін. Енді мысалмен қарастырайық. Енді біздің трейдер Айша. Айшаның шотында 2000 теңге бар, және ол телеком компаниясының акциясын қысқа уақытта саудалағысы келеді. Яғни, телеком компаниясының акциясының бағасы төмендейді деп сеніп, шорт саудаласуды жүзеге асырмақ. Алайда, Айшаның ойлағаны жүзеге аспай, акция бағасы 4000 теңгеге дейін өсіп кетті делік. Бұл жағдайда Айша ақшасының 100%-ын толықтай жоғалтты. Алайда, егер баға одан сайын өсе беретін болса, мысалға 6000-ға дейін, онда Айшаның шығыны 200%-ға дейін көбейіп кетуі мүмкін. Бұл жағдайда Айша 2000 теңге инвестициясын толықтай жоғалтты және қосымша брокерге 4000 теңге қарыз. Акция бағасының өсімі шексіз болғандықтан шығының да шегі болмайды. Сол себепті де шорт қауіпті болуы мүмкін. Алайда Айша болжағандай, расымен телеком компаниясының акциясы құлдырайтын болса, Айша табысқа кенеледі. Мысалы, компания акциясы 900 теңгеге дейін түссе, Айша брокерге акцияны қайтарған кезде 1500 теңге қосымша табыс табады. Оған қоса, оның табысы ең көп дегенде 100%-ға құрай алады. Себебі акция 0-ден төмен бағаға саудалана алмайды. Акция бағасы 0-ге дейін төмендесе, Айшаның табысы 2000 теңгені құрамақ. Қорытындылай келе, инвесторлар, егер компания акциясы жоғарылайды деп сенсе, онда олар лонг саудаласуды жүзеге асырғандары жөн. Тарихқа қарасақ, бұл ең жақсы стратегиялардың бірі болып табылады. Шорт саудаласуды жүзеге асыруда сізге пайда әкелуі мүмкін, бірақ оның тәуекелі жоғарырақ екендігін ескергеніңіз жөн. Назарларыңызға рахмет. Видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Және де каналға әлі тіркелмесеңіздер, тіркеліп қойыңыздар. Болашақта басқа да қызықты тақырыптарға видео шығаратын боламын.